Екі халық үшін екі мемлекет Біріккен ұлттар ұйымының қарарына сәйкес формула. Аптада Қазақстан Израиль-Хамас қақтығысына қатысты саяси ұстанымын жариялады. Таяу шығыста тұтанған өрт әлем тыныштығына қатер төндіріп тұр. Ел іргесі тыныштығын тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарын ұсынамыз. Студияда Ахметтің Гүлжанаты. Алдымен аңдату. Нөсер суының залалы жойылды. Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев Ескелді ауданына барып қайтты. Халықпен байланысы тығыз. Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев Еңбекші Қазақ ауданы тұрғындарымен кездесті. Кешенді газдандыру үрдісі үздіксіз. Аптада Балқаш, Көксу аудандарындағы жеті ауылға газ берілді. Көксуда 4 модульдік медициналық пункт ашылды. Халыққа қызмет көрсету орталығы жаңа ғимаратқа қоныстанды. Шағын ауыл жаттығы Тасқұдық ауылының тұрғындары балаларына бастауыш мектеп салып берді. Ауыл спорты дамып келеді. Ойғыр ауданында спорт кешені ашылды. Бақ арасындағы байланыс. Жетісу Түркістан телеарналары іс тәжірибе алмаса бастады. Екі халық үшін екі мемлекет аптада Қазақстан Израиль-Хамас қақтығысына қатысты саяси ұстанымын жариялады. Таяу шығыста тұтанған өрт әлем тыныштығына қатер төндіріп тұр. Аптада еліміздің сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу көп-көптен күткен жаңалықты жария етті. Қазақстан таяу шығыстағы зорлық-зомбылықтың ушығуына қатты алаңдайды. Біз халықаралық қауымдастық пен ынтымақтастыққа қосыламыз және Израиль мен Хамас арасындағы атысты дереу тоқтатуға шақырамыз деді Мұрат Нұртілеу. Түркі мемлекеттері ұйымы сыртқы істер министрлері кеңесінің отырысында. Сөзбе сөз оқысақ, қақтығыс тараптары таяу шығыста ғана емес, бүкіл әлемдегі тұрақтылық пен қауіпсіздік үшін бейбіт келіссөзге назар аударып, Біріккен ұлттар ұйымының тиісті қарарларына сәйкес екі халық үшін екі мемлекет формуласын қолдауы керек. Шынында да қазіргі жағдай бұрын-соңды болмаған және оны еш болжау мүмкін емес. Газа халқы үшін гуманитарлық дәліз ашу қазақстандық дипломатияның бірінші кезектегі міндеті. Ол қандай да бір алдын ала шартсыз орындалуға тиіс деді Мұрат Нұртілеу. Айта кетелік аптада Астанада Түркі мемлекеттері ұйымының мерейтойлық 10-шы саммиті өтті. Жиынға мүше мемлекеттер Әзірбайжан, Қырғызстан, Түркия, Өзбекстан президенттері сондай-ақ ұйымға бақылаушы мемлекеттер Мажарстан мен Түркменстан басшылары қатысты. Түркі жұрты Байкалдан Балқанға дейінгі ұлан ғайыр аумақты жайлап жатыр. Түркі әлемнің өркениеті ұлы даладан бастау алатыны баршаға мәлім. Осы ортақ құндылықтарымыздың мұрагері Түркі мемлекеттері ұйымы. Қазақстан Түркі мемлекеттері ұйымын одан әрі дамытуға мүдделі. Түркі ықпалдастығын тереңдету ортақ мұрат. Біз Түркі әлемі атты жаңа брендті дәріптеуіміз керек. Сонда ғана түркі халықтарының ынтымағы барынша нығайып, әлеуеті арта түседі. Түркі мемлекеттерінің қауіп-қатерлерге қарсы бірігуі, өзара көмек көрсетіп, тиімді іс-әрекет жасауы өте маңызды. Бабаларымыз, тірлік басқа болса да тілек бір, бармақ басқа болса да білек бір деген. Біздің түркі ықпалдастығын нығайту жолындағы ортақ табысымыз соның айқын көрінісі. Отанының құрметі Қазақстан Республикасы президентінің 2023 жылғы 16 қазандағы жарлығымен қарулы күштер ардагерлері республикалық қоғамдық бірлестігінің Жетісу облыстық филиалының төрағасы запастағы бірінші дәрежелі капитан Қырғабақы Брахым Асанбекұлы құрмет орденімен марапатталды. Мемлекеттік наградасын атпал азаматқа аптада Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев табыстады. Бұл қорғаныс саласы ардагерінің мемлекет және қоғам алдындағы адал да қарымды еңбегі жемісі екендігін айтты. Бүгінгі таңда елжанды ұрпақтар белеуге үлкен үлес қосып жатқандығына алғысын білдірді. Рахым Қырғабақов 1979 жылы Кеңестер одағының әскери теңіз флотына қабылданған. Үш жыл солтүстікте су асты кемеде әскери борышын өтепті. Кейіннен Киев жоғары әскери теңіз училищесін тәмамдаған. Көп жыл тынық мұхит флотында қызмет атқарыпты. Ел тәуелсіздік алғаннан кейін отанға оралып, Қазақстан теңіз флотын құруға, дамытуға
ерен үлес қосқан. 2010 жылы құрметті демалысқа шықты. Қарулы күштер саласындағы белсенді ардагерлердің бірі. Жас буын тәлім тәрбиесіне атсалысып, отаншылдық, патриоттық рухта өсіп өркендеулеріне ықпал етіп келеді. Бүгінгі марапат қорғаныс саласы ардагерлеріне ортақ құрмет дейді. 93 жылы апрель айында бізде Военно-морской флот ашылды. Соған мені сол Военно-морской флотқа зам командирім Военно-морской базаға жіберді Ақтау қаласында. Сол жерде жаңағы өзіміздің теңіз флотын жаңағы чистого листа бір парақ қағаздан бастадық. Өйткені бізде Қазақстанда флот болған жоқ. Мына Орал қаласында Зенит деген завод бар. Сол жерде корабльдерді шығара бастады. Сөйтіп қызмет етіп Қазақстанның қарулы күштеріне еңбегіміз сізде 30 жыл сол жерде отаным маған деген құрметі деп қабылдаймын. Тамызда табиғи апаттан Ескелді ауданындағы үш ауылдың зардап шеккені мәлім. Абай, Ешкөлмес, Қарабұлақ елді мекендерінде нөсерден 105 тұрғын үйді су басқан еді. Жетісу облысының әкімі ауылдарды аралап, жағдайды көзімен көрген. Шұғыл комиссия құрылып, шығынды анықталған. Облыстық резервтік қордан 337 миллион теңгедей қаржы бөлінді. Залалмен күрес жүргізілді. Аптада Бейбіт Исабаев араға 2,5 ай салып, ауылдарды қайта аралап, жасалған жұмыс старды тексеріп шықты. Орнында бар оңалар, ауылдағылар апаттан есін жиған. Күрделі жөндеуге жататын 83 үй иесіне қаржылай көмек берілді. Үйлері жарамсыздарға 22 баспана сатылып алынды. Жаңа қоныста алаңсыз тірлік етіп жатыр. Бір облыс әкімімен аттас, бұрын ауылда тұратын, қолында атанасы бар. Бұйыртып аудан орталығына бірақ көшті. Әр нәрсенің қайыры бар. Көмектесіп отырмыз. Енді өздерің қарарда жақсылап жұмыс істеп, балалы шағалы бол. Әкеңнің ғұмыры ұзақ болсын. Үйлерің жылы екен, барлығын жасап отыр екен. Тірлік жасау керек, еңбек ету керек. Абай ауылында тұрған болатын, үйім 5 бөлмелі болған. Енді табиғи апаттан үйім осылай зардап шекті. Енді қиын жағдайда жалғыз қалмадық. Облыс әкімі Бейбіт Өксібайұлы келді үйге, үйімізді көрді. Одан комиссияның шешімімен жарамсыз болып танылып, енді рахмет ол кісіге, үй алып беріп жатыр, үй ұнады өзімізге, жылы. Абай ауылы апаттан соң жаңара түскендей. Орталық Бақтыбай көшесіне 32 жарық шам орнатылыпты. Жаңбырдан залал келген Жангелді көшесіне қиыршық тас төселіпті. Ешкөлместе де су өткен көшелер жарықтанды, асфальт қиыршық тас төселді. Бейбіт Исабаев көріп қайтты. Енді мына кирзаводтың жолы. Кирзавод оның өзі де келесі жылға деп нетіп едік, біз айттық жоқ болмайды. Енді мына ноябрьдің 20-сына дейін ауа райы жақсы екен. Ана мердігерлермен келістік. Келесі жылға созылатын нәрсе деді. Ақыр әлгі қазақ айтады ғой, сый қылсаң сыпыра қыл деп, жақсылық жасасақ, бірақ жасайық. Жарықтарыңызды жасап беріп жатыр. Автобустарыңызды кирзаводқа автобустық қатынауын жиілетіңіздер деді. Күніне 5 рет қатынайтын болды ма қазір? 5 рет қатынайтын болды, ана мектеп керек деді. Оны көріп ақылдасып, дәршінде де керек екен. Мектептің пайыздасын ақша бөліп жатырмыз. Тас жол салынып жатыр. Мына жақында өзіңіз су апаты болды. Зардап шеккендер мысалы үй алды. Бәрі сізге алғыс айтып жатыр. Мысалы үй алған адамдар бәрі рахмет, ана нелерді, шамдарды қойып жатыр. Ауыл былай енді ақырындап дамып жатыр енді. Тәй-тәй басып дамып жатыр. Оған да рахмет, мына аудандық әкімшілікке өзіміздің азаматтарға істеп жатқан үлкен рахмет. Бейбіт Исабаев халықтық әкім. Тағайындалғалы 1 жыл 5 айда ауыл аймақта 27 кездесу өткізіпті. Ескелді ауданына 3-ші мәрте келуі. Бұл жолы да азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Алғашқысы әйгілі атбегі Марат Ақберлініп әкімге амандаса келіпті. 8 жасар шабандоз қамзасын ерте кірді. Дүбірлі бәйгелерде дүлдүл жұмыртұяқпен желге жеткізбей Жетісудың абыройын асқақтатып жүрген бала. Бейбіт Өксікбайұлы қамзаға қамшы сыйлады. Бәйгеге шапқанда осы қамшыменен ауырға болмай ма саған мынау? Үлкен азамат бол, тек қана біздің Жетісуда ғана емес, бүкіл Қазақстанның көз қуанышы болып жүре береді.
Жақыппай Көлбаев Сырымбеттік Атымтай Жомарт тарапынан келіпті. 25 миллион теңге шығарып, ауылға спорт кешенін салыпты. Әкімнен әрі қарай іске қосуға, штат бөлгізуге қолдау сұрады. Бірінші басшы қуана құптады, заңды жолын нұсқады. Артынша мәдениет үйіне барды, халықпен кездесті. Өткен аптада президент келіп қайтқан, Жетісудың бет алысын оң бағалағандығын жеткізді. Өткен аптада өздеріңіз білесіздер, мемлекеттің басшысы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы біздің Жетісу облысына 2 күндік жұмыс сапарымен келіп кетті. Өңірдің әлеуметтік, экономикалық даму қарқынымен танысты, бірнеше аудандарды аралады, көптеген объектілерді өз көзімен көрді. Қысқаша айтқанда, өңірдің әлеуметтік, экономикалық дамуына жақсы бағасын берді. Облыстың әлеуеті үлкен екеніне мән беріп, жаңадан бірқатар нақты тапсырмалар қойды алдымызға. Олардың ішінде әсіресе шекара маңындағы сауда экономикалық қатынастарды мейлінше қарқынды, тиімді жүргізуге, облысымызда туристік әлеуетті арттыруға және тиімді пайдалануға, ауыл шаруашылығында өңдеу мәселесіне айрықша мән берді. Ендігі біздің негізгі міндетіміз осы қол жеткізіп отырған жетістіктерді еселеп жылды жақсы аяқтау. Облыс дамуында ескерілдіктер үлесі де ерен. Әкім нақты көрсеткіштерге тоқталды. 9 айдағысы толымды. Өнеркәсіпте 6-7, ауыл шаруашылығында 1-9, құрылыста 12-8% өсім бар. Тағысын тағы, талданбаған сала, таразыланбаған проблема жоқ. Бастысы жер мәселесі. Өткен жылы ауданда 25 мың гектарға жуық жер анықталыпты. Жартысына жуығы қайтарылды. Қорда және 48 мың гектардан аса босқалық жер бар. Аудан әкімі Елдос Ахметовтен жерге қатысты әрісте ашықтық пен әділдік болуын талап етті. Жалпы ескелдіде жер тақырыбы аса өзекті. Әкімге қойылған сұрақтардың 70%-ға жуығы егістік пен жайылым жетіспеушілігі туралы. Жері жоқ, не жетім? Жайылым жоқ, мал жетім дейді. Мына қарада жер жоқ, жайылым жоқ. Әкім асықпады, асықтырмады. 2 сағаттан аса тұрғындар үшін түйткілді тұстар талқыланды. Бұл қатарда ауыл аралық, ауыл ішілік жолдар, жарықтандыру, ауыз су тағы басқасы бар. Облыс әкімі жауапты тұлғаларға нұсқау тапсырмалар берді. Аудан деңгейінде әкім ғана емес, басқа да құзырлы шенеуніктер шеше алар сұрақтар баршылық. Бейбіт Исабаев әр деңгейдегі шенеуніктерге шіреніп отыра бермей, ел ішіне жиі шығуға кеңес берді. Барыңыздар, көріңіздер, халықпен араласыңыздар, сөйлесіңіздер, қандай проблемасы бар, көздеріңізбен көріңіздер. Қарғыс емес, артыңнан алғыс сөз еру керек. Жаман атың қалмағаны жақсы. Жаман атың қалса, сенің семьяңа, балаларыңа, немерелеріңе таңба болады. Гүлжанат Бақылжанова, Жасұлан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Президент талабы аймақ әкімдері ел ішіне жиі шығып жүр. 100 рет естігенше бір рет көрдемей ме халқымыз? Көп жүрген көп біледі, көп көреді. Халықтың мұң мұқтажын анықтауға шұғыл шешуге сеп. Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев өткен жеті соңында кеген ұйғыр аудандарында болған еді. Бұл аптада Еңбекші Қазақ ауданына барды. Өңірдің әлеуметтік экономикалық бет алысын байқады, кезек күттірмес проблемаларын анықтады. Тұрғындармен кездесіп, ұсыныс тілек өтініштерін құлақ салды. Еңбекші Қазақ облыстағы ірі аудан болып саналады. Сәйкесінше халық саны мен ауылдық округтердегі өңір басшысы мен жиынға ауыл басшылары тегіс келіпті. Оған қоса әр елді мекеннен бірде екілі шаруасын дөңгелетіп отырған азаматтар да жиналған. Марат Сұлтанғазиев ең алдымен кәсіпкерлерді тұрғызып, жағдайын білді, проблемаларын сұрады. Артынша бірден округ пен аймақ басшысы ауыл шаруашылығы басқармасы өкілдерінен себеп-салдарын анықтап отырды. Егін егіп дала төсін емгендердің басым бөлігі жинап алған өнімін өткізе алмай отырған көрінеді. Сондықтан көмек берсе деген тілектерін айтты. Оған қоса облыс әкімі ауыл аманаты жобасы өз деңгейінде жүрмей жатқанына кейіді. Ұйымдастыру жұмыс ештеңе жүргізілмейтін сияқты. Енді сондай пікір болып тұр. Анау өзімен өзі, алар өзімен өзі, бәрі
кукуруза там болмаган, там бага жок, аны жерейт бол энди болду. Бирок башка да жумуш истелбей эле ошондой. Даже айыкка келген эмес. Но баганы алып алганына бираз катышкандар мүмкүн жол. Кичине түшүндүрүүнүн арасында болгон чыгар. А булай жалпы уюмдаштыруу не помидорлор менен иштемеген, не анау бал чыгаруу менен жумуш жасамаган. Эмне келиши жыл аны кооператив куруп, аны тоже бир проблема сыяктуу айтып турган мына кишилер. Өңір басшысының тұрғындармен кездесуі ең алдымен аудан әкімінің есебінен басталды. Алтай Досымбаев аймақтың әлеуметтік-экономикалық беталысын тізбектеп, биылғы жылға атқарылған жұмыстарын баяндады. Жыл басындағы кездесуде айтылған проблемалар мен жылдар бойы қордаланып қалған мәселелердің шешілгені мен орындалып жатқандарында тұрғындармен облыс басшысына жеткізді. Ал есеп алып есеп берген Марат Султанғазиев жалпы облыстың дамуын айтып, оған аталмыш ауданның қосып жатқан үлесіне тоқталды. Еңбекші Қазақ ауданы ауыл шаруашылығы дақылдарының негізгі өндірушілерінің бірі болып табылады. Ол облыс бойынша үлесі 19%. Ауданның барлық егіс алқабы 86 мың гектар. Өткен жылмен салғанда 754 гектарға артқан болатын. Бүгінгі күні қыстауға 448.7 мың тонна мал азығы дайындалды. Енді бағана біраз шаруашылықтармен кездестік, ауыл әкімдерімен кездестік. Әр ауылда жағдай әр түрлі. Бірақ енді жұмыс істеп жатқан шаруашылықтарда, ауылдарда ұйымдасып, оларда бір бос жерде жоқ. Бүгінге толық игеріліп жатыр. 8913 гектардан 242 мың тонна көкөніс, 4677 гектардан 61 мың тонна картоп жиналды. Жидек жинау жұмыстары жалғасуда. Бұдан бөлек облыс басшысы өзге де салалар жетістігі мен кем-кетік тұстарын айтты. Оған қоса шешілуі тиіс мәселелерді баяндап берді. Өңір мен аймақты дамыту үшін аудан басшылығы мен облыстық басқармалар алдында тұрған міндетті тізбектеп орындалуын бақылаймын деді. Кездесудің сұрақ-жауап кезеңінде аудан тұрғындары кезек-кезегімен шығып сауалдарын жолдауға мүмкіндік алды. Алғаш болып Тескен су тұрғыны шықты. Бірқатар қордаланған мәселені көтерді. Ол егістікке қатысты су мен жайылым жерлер. Бірі ауылдық аурухана. Соңғы 1-2 жылдың ішінде Тескен суда аурухана мәселесі көтеріліп, аудан әкімшілігі оны бірінші орынға алып еді. Міне 3 жыл болды ПЕЗ-де және экспертиза бәрі орындалды. ПЕЗ-ға да экспертизасы шықты. Соңғы 6 ай шамасында бүкіл ауыл енді осы бірінші құрылыс жүйесі түсер деп аурухананың мәселесін күтіп отырмыз. Осыған бір қаражат облыс көлемінен бөліп, бізге осы 24-ші жылда осы аурухананы салуға көмегіңізді берсеңіз деп отырмыз. Медицина факторды келесі жылы саламыз. 48-ін. Ал Тескен суда бар ма екен? 50 орынға арналған врачебный амбулатория бар. Тескен суда? Иә, Тескен суда. Жылдың басына бюджеттік өтінім беріледі. Онда ФАП пен кейін бағанағы спорт кешені келесі жылы уже жұмыстарды бастауға тырысу керек. Бұдан бөлек кездесу барысында білім мекемелері, тұрғын үй кезегі, ауыз су, құрылыс пен денсаулық сақтау төңірегінде облыс басшысына тікелей сұрақ қойып, жауап алды. Одан бөлек жол жағдайы мен бойындағы қауіпсіздік мәселелері көтерілді. Ал бөлек ауылының тұрғыны елді мекендегі ағайынның аманатын арқалап келіпті. Тегіс бір ауыл тұрғындары мына проблемаға алаңдаулы. Ауылдың түбінде қазір дүрілдетіп тұрып, 5-6 карьер ашып, жерді қазып тасталқанын шығарып жатыр. Бұны қалай шешуге болады? Халықтың ішқандай правасы жоқ па? 5-6 үміткер, кәсіпкер бүткіл халықты таптап, карьерден гравий, шебенкі шығарып, соны пайдасын көреді, а халық соны зардабын көреді. Бұлай болмайды ғой. Жаңсыз карьер болған соң аудандық әкімдік оны полицияға берген, полиция іс қозғап, бүгінгі күнге мынау экономикалық тергеу департаменті айналысып жатыр. Ал егер мына жерде қазір біздің кәсіпкерлікті дамыту басқармасы отыр, ауданның әкімдігі отыр, барып зерттесін, қаншалықты заңды еместігін, кейіннен арғарай жолын табу керек. Сондай. Бірақ жалпы енді сіздер де түсіну керексіздер ғой, егер санитарлық нормаларының бәріне сәйкес болса, ол жеке кәсіпкердің жұмысы,
ол жұмысты істетуіміз керек, өйткені ол бір жағынан инвестиция, екінші жағынан бүкіл құрылыс соның арқасында жүріп жатыр ғой. Тек мынау халыққа кедергісі болмау керек. Жиын барысында сұрақ қоямын деушілер көп болған жоқ. Бас аяғы 18 адам микрофон алып, 50-ге тарта сауал жолдады. Әрқайсысына әкім мен аудан басшысы, басқарма өкілдері тарапынан тұшымды жауап қайтарылды. Қорытынды сөз алған Марат Сұлтанғазиев әр мәселе тікелей қадағалауында болатынын жеткізді. Құрметті жерлестер, мынау енді бүгін біраз мәселелерді талқыладық, айттық, жалпы шешілгеннен шешілмеген проблемалар көп қой. Бірақ ол проблеманы біз жасырып жатқан жоқпыз, ашық айтып жатырмыз. Проблеманың бәрі біздің сайтта да, мынау кейін әкімдіктердің, ауыл әкімдіктерінің стендтарында ілініп тұр. Барлықтарыңызға рахмет. Келгендеріңізге уақыт бөліп, бүгін талқыланған, айтылған сұрақтардың бәрі бір протоколға енгізіледі, ары қарай шешім табылады. Рахмет, сау болыңыз. Алмат Хамид, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Көптен күткен күн аптада Балқаш ауданына газ барды. Алтауыл көгілдір отынға қол жеткізді. Бақанас, Миялы, Бояулы, Ағдала, Бақбақты бірлік елді мекендерінде 16320 абонент бар. Қыс алдында керемет тарту болды. Алматы Талдықорған магистральды газ желісінен Бақанасқа газ тарту ісі 2019 жылы басталған. Автоматтандырылған газ тарату стансасы салынып, жоғары қысымды құбырлар жүргізіле бастаған. Әнеміне 4 жыл өтіпті. Десе де қуаныштың аты қуаныш. Екі көзі 4 болған жұрт сарыла күткенін әфсәтте ұмытып кеткендей. Айта кету керек, Алматы облысы 2027 жылға дейін кешенді газдандыру көрсеткішін 70%-ға жеткізгісі бар. Биыл 18 ауылда құрылыс монтаж жұмыстары жүріп жатыр. Оған бюджеттен 3,5 миллиард теңге бөлініпті. Екінші қараша құмды аймақ тұрғындар үшін ерекше күн болып есте қалады. Өйткені көптен бері көгілдір отын қосылуын күткен еді. Шағымды жаңалықты естіп келген ауылдағы ағайынның қарасы қалың болды. Жиылған жұртты облыс әкімінің орынбасары құттықтап тілегін білдірді. Көгілдір газды құрметті ауыл тұрғындары, игіліктеріңізге пайдаланыңыздар. Мынау еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ел ағалары, сіздер аман болыңыздар. Мына өсіп келе жатқан жастарымыз аман болсын. Ауылымыз көркейіп, Алматы облысының экономикасы жандандыра берсін, құрметті ауыл. Рахмет сіздерге. Алматы облысының кешенді газдандыру аймақтық бағдарламасы аясында Балқаш ауданын көгілдір отынмен қамтамасыз ету жұмыстары бүгінгі күнде жүзеге асырылуда. Осы бағдарлама аясында бүгінгі күні Бақанас ауылында салтанатты түрде алаудың жағылуына куәгер болып отырсыздар. Газ саласының мамандары Балқаш ауданы тұрғындарына экологиялық көгілдір газ отынын бүгінгі күнде сыйлауда. Газ тұрғын үйлерді, әлеуметтік нысандарды жылытуға ыңғайлы аумақта шағын және орта бизнестің дамуына өз ықпалын тигізетіні анық. Балқаш ауданымен қатар басқа аудандарда осындай үлкен жұмыстар жүргізілуде. Алматы, Шелек, Нарынқол, Кеген аудандарында алдағы жылдары осындай жұмыстар жүргізілетін болады. Балқашқа көгілдір отынды жүргізу процесі 2019 жылы басталған. Алайда желілердің дұрыс тартылғанымен газ жіберілмеген. Соған байланысты жұмыс тоқтап қалған. Десе де өңір басшысының қадағалауымен жұмыс жанданып, арада 4 жыл өткенде ауданға газ жетті. Жауаптылар мен аймақ азаматтары алдында салтанатты түрде алау жағылды. Барша Балқаш ауданының тұрғындарын бүгінгідей мерекемен день. Бұл күнді көп күттік. Дәл қазір салтанатты алаудың жағылу сәтіне куә болдық. Қажетті заттардың барлығы дайын, ауданға қарасты ауылдардың барлығы жабдықталған. Осы айдың соңына дейін газ толықтай барады. Алғашқы кезінде біз барлығын өз бақылауымызда ұстаймыз. Қуанған ағайын салтанатты жиынға көптеп келіпті. Әрбірі тарихи сәттен куә болсақ деген ниетте. Айтуларынша енді көмір тасып, ағаш шарып, әуре болмаймыз деп қуанып жатыр. Бір-бірін құттықтап, дән риза. Мұрындық болған басшыларға алғыстарымды жеткізді. Міне бүгін енді қуанышымызда Балқаш ауданының азаматтарына, тұрғындарына және осы Бақанастың ауданының тұрғындарына көп рахмет. Қуанып жатыр барлығы. Сіздердің арқаларыңызда мына Алматы облысының әкіміне, оның біздің аудан жаңадан сайланды деп тұрған әкіміне, газ құбырының жаңа азаматтарына бәріне рахмет. Бүгін бізде келіп
газдарын ашып берип, жагып бизди кантып атыр. Рахмет. Құрметті Балқаш ауданына келіп жатқан қонақтар бүгінгі. Мынау біздің көптен күткен үмітіміз. Бізге беріліп жатқан көгілдір отынның қуанышына ортақтасып келгендеріңізге көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осыған атсалысып жатқан біздің облысымыздың әкіміне, осыған атсалысып жатқан бүткіл ер азаматтарға алғысымыз шексіз. 100 жасасын дейміз. Осы көгілдір отының рахатын көріп, бала шағамыз бен отбасымыз аман болып, осының игілігін көріп отырайық. Игі іске аманаттықтардың да үлесі бар. Бұл халықпен бірге сайлауалды бағдарламасында бекітілген болатын. Айта кетейік, биыл облыста 18 ауыл бойынша құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Оған бюджеттен арнайы 3,5 миллиард теңге бөлінген. 2023 жылдың аяғына дейін 7, келер жылы 9 ауылды толықтай табиғи газбен қамту жоспарланып отыр. Айылым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Газ келді дегенше береке енді десейші. Жетісу облысында да газдандыру үрдісі жүйелі. Облыс билігі 2030 жылы аймақты газдандыру деңгейін 100%-ға жеткізгісі бар. Бүгінге Талдықорған қаласынан өзге 22 елді мекенге газ берілген. Биыл тағы да 20 ауылды қосу жоспарда. Тағы 21 ауылға газ тарту бойынша конкурс аяқталды. 62 ауылға қатысты жобалау жұмыстары жүріп жатыр. Көрінген таудың алыстығы жоқ. Ақсу Сарқан Алагөлге де газ тарту үрдісі баяу болса да жүріп жатыр. Бүгінге Талдықорған Шарал магистральды газ құбырының жобалық сметалық құжаттары аяқталды. Құрылыс құны шамамен 120 миллиард теңге шамасында. Мемлекеттік сараптама қорытындысы әнеміне шығуы тиіс. Бәрі ойдағыдай болса, энергетика министрлігіне бюджеттік сұраныс жолданады. Көрсетпегіміз, аптада Көксу ауданындағы Мұсабек ауылына да газ берілді. Елді мекенде 178 түтін бар. Биыл қыста тегіс пеш шағып, мұржаларын түтіндетпейтін болды. Көгілдір отын келіп, ауылдағы ағайын арқа жарқа. Көгілдір отын келіп, қуанған көптің бірі Алтыншаш Мұташева, 72 жаста, күміс алқа егері. Ауыл тұрғыны табиғи газды күткеніне көп болыпты. Көгілдір отын тұрмыстарын жеңілдете түсеріне қуанышты. Ауылға келгенімізге 10 жыл болды, осы жерге келгенімізге, малдан шығып келгенімізге. Енді содан бері газ келсе екен деп Алладан тілеп келдік қой енді. 55 жылдан бері қарай күл шығарып от жағып, жасымыз 73-ке келді мысалы, оңай емес. Келгеніне, газдың келгеніне өте қуаныштымын. Ер азаматтарға, жігіттерге рахметім шексіз. Ауылда газ тарату жұмыстары наурыз айында басталған жауапты мердігер Алматы Production Construction жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Оған бюджеттен 524 миллион теңге бөлінген. Айта кетейік, бұл аудандағы газдандырылған 8-ші елді мекен. Келесі жылы тағы 12 ауылды көгілдір отынмен қамту жоспарланып отыр. Облыс бойынша бізде 158 елді мекен бар. 192-сі бізде газдандырылу керек болатын бағдарлама бойынша. 25 жыл соңы. Бірақ оның 22-сі қосылған осы қазіргі таңға дейін. Биылдың өзінде бізге 16-ға дейін жоба қосылып жатыр. 4 жоба әлі құрылыстар, монтаж жұмыстар жүріп жатыр. Келесі жылы біз жылдың басынан бастап тағы да 12 жобаны бастаймыз, құрылыстарын бастаймыз. Жалпы облыста 288 мың абонентке газға қосылуға мүмкіндік жасалған. Жыл соңына дейін жоспарланған 20 шақты жоба толық аяқталса, бұл көрсеткіш өсе түспек. Салаға жауаптылардың сөзінше 2025 жылға дейін Кербұлақ ауданынан Талдықорғанға дейінгі елді мекендер толық газдандырылмақ. Диана Тұрлыбек, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Көксулықтар жарап тұр, жақсы істер легі үздіксіз. Ауданда аптада 4-1-дей блокты модульдік медициналық пункттер ашылды. Нақтысы Қаблиса, Жарлөзек, Мұқаншы және Мұсабек ауылдық округтерінде. Бұған дейін ауылдағы аққалаттылар әр жерде бір, аядай бір-бір бөлмеде жұмыс жасап келген еді. Жаңа пункттер ашылғалы еңселері көтеріліп, жұмыстарына жаңа бір серпіліспен кіріскен. Аптада Көксу ауданында сондай-ақ халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері де кеңсеге қоныстанды. Жақсы жаңалықтарды моншақ тізгендей ғып, Диана Тұрлыбек жинап қайтты. Мұқаншы ауылында 100-ден аса тұрғын бар. Жергілікті халық сапалы алғашқы медициналық қызметке қол жеткізді. Бүгінге дейін олар ыңғайластырылған емдеу мекемесіне жүгініп келген. Аядай жердің таршылығын тартқан қараша көбінде аудан орталығына ағылатын. Енді міне су жаңа медициналық пункт ауылдықтар үшін есігін айқара ашты. Аумағы 108 шаршы метр болатын мекеме іші қажетті құрал жабдықтармен толық жабдықталған, күніне 20 адам қабылдауға мүмкіндіктері бар.
Bunuğunuz aytır mı? Kişigirim 3 bölüm ağız bolsa, mınağınız endi 5-6 bärligi bar go bu yerde. Analiz tapsırasız, jatıp emdeseniz de barjık jağdaydan. Salıp atkanda quandık, köngülümüzden çıkıp endi quanğandan kelip turmuz go sol asılına. Uzağınan süyündürüş bolsun, halk ağızı kişigirim ağız go muqanç degen. Sol anaw ortalıkka jügürmey, sentirge jügürmey, endi osında qaralıp, emdomdorunu alıp, ukoldarını satıp alıp рахаттанып калатын болду. Мекемен ашууга атсаласкан адамдардын баарына рахмет айтамын. Аудан акимине жана көмөкчилерине баарына көп-көп рахмет. Осындай жаңа мекеме салып берип жатыр. Ол деген өткөн жетистик. Көп-көп рахмет баарына. Су жаңа мекеме бир кабаттан 8 бөлмөдөн турат. Мердигер Каздаму Construction жоопкерчилик шектеүлү сериктестиги 4 медициналык пункттун курулуш жумуштары маусым айында басталган. Иги иске казынадан 132 миллион теңге бөлүнүптү. Жалпы ауданда 2025 жылга дейин 6 жаңа фельдшерлик акушерлик пункт пен 9 блокту модулдук объект орнотуу жоспарланган. Сонымен катар келеси жылга 2 осындай БМК салсак, 24-нчи жылга 2, 25-нчи жылга тагы да 2. Сонымен катар фельдшерлик акушерлик пункттен тагы да 4 фельдшерлик акушерлик пункт саламыз. 25-нчи жылга бүкүл осы Көксуу ауданынын медициналык нысандарынын баары сонымен жаңартылып бүтөмүз деген сондай жоспор бар. Будан бөлек ауданда балалар алаңы ел игилигине берилди. Бири Жарлыөзөк ауылында орналасса, экинчиси Мусабек ауылдык округунда. Оган бюджеттен 20 миллион теңгеден аса каражат бөлүнгөн. Суу жаңа демалыш орнунда аткеншек сырганактан бастап жас өспүрүмдөрдүн спортпен шугулданууна жагдай жасалган. Үлкөндөргө арналган орундуктар да коюлупту. Инди мында ауыл балдары бос убакыттарын тиимдүү өткөзө алат. Эки кабаттан туратын халыкка кызмет көрсөтүү орталыгы 3 бөлүмгө бөлүнгөн. Кеңсе курулсу былтыр тамыз айында басталган мердигер Нур Шапагат курулуш жоопкерчилиги шектеүлүү сериктестиги. Имараттын жалпы ауданы 1147 шаршы метр. Бастамага казынадан 432 миллиардка жуук каржы бөлүнгөн. Бүгүндө келүүчүлөр үчүн ана менен бала бөлмөсү, күтүү залы караштырылган. Сондай-ак мүмкүндүгү шектеүлүү жандарга арналган жуунатын бөлмөлөр де бар. Казыр өздөрүңүз көрүп отурсуздар. Өте керемет, халыкка жайлы, 200 адамға шақталып салынған ескі тонда, бұрын өздеріңіз көрген жарыстар, өте тар болған, қысқа болған, мені халықтың қалуы мен башыларымыздың көмегімен есімін әйтер жаңа соңға келіп отырмыз. Орталықта қызметкерлерге де жағдай жасалған жеке компьютер мен гардеробы бар. Бұнымен қоса асхана жұмыс істейді. Айта кетейік, мұнда барлығы 44 маман қызмет етеді. Диана Тұрлыбек, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Шағын ауыл шаттығы аптада Сарқан ауданындағы Тасқұдық ауылында бастауыш мектеп қолданысқа берілді. 50 орындық жаңалығы, жаңа ғимаратты тұрғындар өз қаражаттарына салыпты. Бұрынғы мектеп тым ескі еді. Кейіннен жергілікті билік проблеманы шешу үшін балаларды көрші Бақала ауылына тасымалда оқыту жүйесін енгізіпті. Күз, көктем, қыс әрі бері сабылған балалар. Олар аман жеткенше алаңдаған ата-аналар. Соңында ауыл тұрғындары ойласа келе өздері мектеп салуға шешім қабылдапты. Көп түкірсе көл деген осы. Бұған дейін Тасқұдық ауылының балалары 3 шақырымдай жол жүріп көрші ауылға қатынап оқитын. Себебі мұндағы мектеп ескі, қыста суық болған. Енді оқушылар шалғайға қатынау машақатынан құтылды. Жеткіншектердің жүздерінде күлкі, көздерінде қуаныш. Мен бұрында ескі мектепте оқитынмын. Іші кішкене ұнамаушы еді. Қазір жаңа мектепке барып, тақталарды, парталарды, орындықтарды көріп, шкафтарды көріп қуандым. Сол мектепте мектепте іші көп бөлмелі, ыстық тамақ береді. Соған өте қатты қуанамын. Бұрында мен ескі мектепте оқығам, қазір Ноби мектепте оқимын. Ұнады, маған күшті ұнайды. Жаңа мектептің ғимараты кең әрі жарық, білім шаңырағы 50 орындық, бүгінде 30-ға жуық бала бар. Материалдық техникалық базасы да талапқа сай. Ауыл тұрғындары дән риза, өскелең ұрпақтың терең білім алуына жасалып жатқан жағдайларға қуанышты. Біз өте қуаныштымыз. Әгі айтады ғой, тарыдай болып кіріп, таудай болып шық деп, сол сөздің мағынасы өте дұрыс. Осы бала жігіттердің арқасында осындай салынып берген мектепте балалар таудай болып, талаптары таудай болып өсіп өне берсін.
Бул жерден атактуу адамдар чыккан го кезинде. Солордун руху колдосун бул балдардын эн. Соло энди жакшы азаматтарына сүйүнө билген өтө жакшы. Осындай да бирлесип жана төбөдөгү төрт өбүргө төбөдө келет дейди го. Бирлесип бир ауздан береке бирликтин аркасы үчүн чалынган. Жалпы Таскудук аулунда 200ден аса халык турат. Каймагы бузулмаган береке бирликти туу эткен мекен. Мектеп курулушу да 2020 жылы аул азаматтарынын бастамасы менен басталган. Ар кайсы мүмкүндүгү жеткенше каржылай демеушүлүк жасапты. 5 кабинет, асхана, мугалимдер бөлмөсү бар. Сондай ак бейне камералар менен даретканалар орнотулган. 14 маман кызмет этет. Жыйналып осындай шешим кабылдап, мына мектепти бүтүрөйк деп осы балдарыбызга. Her iki emine 100 mından berdi şaması gelince, odan da köp bergendir var. Sonra mektebimizi mine bitirip, yurtsa bugün mine 3-cü karaşa aşılığı olup jatır. Balalarımızın kuanışına, erten bilimdi balalar, okumuştu balalar bəri kelişekteki bizim bolaşağımız var. Soların ilgiliğine berip jatkan türümüz endi osu. Сарқан ауданында 30 білім шаңырағы бар. Олар тегі жоспарлы түрде жаңарып, жаңғыртылып жатыр. Жыл соңына дейін тағы бір мектеп қолданысқа берілмек. Диана Тұрлыбек, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Керекті керексізін саралағандары жөн болды. Жетісу облысындағы колледждерде көктемнен сараптама жүрген еді. Көбінде бытпырақтатып, бір-біріне ұқсас, бірақ еңбек нарығында еш қажеті жоқ мамандықтар оқытылып келіпті. Нәтижесінде қажеті шамалы 45 мамандыққа оқыту лицензиялары қайтарылды. Есесіне жастар қазіргі қоғамда сұранысқа ие 17 жаңа мамандық бойынша оқытыла бастады. Басым бөлігі техникалық бағытта. Және бір жаңалық, Талдықорғанда кинолог мамандар оқытыла бастады. Бұл іспен Талдықорған аграрлық технологиялық колледжі айналысып жатыр. Жыл басында өңірдегі арнаулы орта білім беретін оқу орындарына бейімдеу жұмыстары жүргізілген. Нәтижесінде бір-біріне ұқсас 45 мамандықтың лицензиялары қайтарылды. Есесіне жаңадан 17 мамандық енгізілді. Атап өтсек, ландшафтық дизайн, логопедия, туризм, хореография және IT саласының мамандықтары. Оған облыстық бюджеттен 426 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл негізінен жаңа жалпы ұлттық жоспарға байланысты жасалған не, және де өзіміздің өңірлік картаға байланысты жасалған дүние. 15 мамандық ішінде көбінесе техникалық. Өзімізге қажетті токар, слесарь, механик деген мамандықтар ашылды. Көбінесе бір-бірін қайталайтын мамандықтар алып тастады. Мысалы, информатик, IT специалист, әрбір колледжде болатын. Қазір олар бір-бірін қайталанатындықтан, қазір біз IT'de bir kolejge jüktep, sol jaqta jinavatırmız. Kalan kolejderde ol mamandıklar qaytarıldı memleketke. Атап өтерлігі еліміздегі жалғыз әрі алғашқы кинолог мамандарды дайындайтын факультет Талдықорған аграрлық технологиялық колледжінде ашылды. Ол жерде қазір 46 студент білім алады, 15 студент грантқа түсіп қалған 31-і ақылы оқу түріне қабылданған. Оқу орнын мамандыққа қажет құрал-жабдықпен қамту үшін өңірлік қордан 50 миллион теңге бөлініпті. Бұл жерде білімгерлер итпен бірге жүруді ғана емес, оның анатомиясын, физиологиясын, психологиясын терең зерделеп, ауруларына еміздеу және дұрыс тамақтандыруды үйренеді. Әрбір колледждер өздерінің бейімдері бойынша мамандар дайындауға бет бұрды. Соған байланысты біздің колледждан екі мамандық радиоэлектроника және ақпараттық мамандықтар колледж Талдықорған қаласындағы жоғары политехникалық колледжіне берілді. Біз енді Қазақстан Республикасының ұлттық комитеттік қауіпсіздігінің жаңағы сұранысы бойынша жаңадан Қазақстанда бірінші рет кинолог мамандығын аштық. Менің мамандығым 4-ші жылыда қорғау, біліктілік кинология. Мен осы мамандыққа түскен себебім, кішкентай кезімнен иттерді өте қатты ұнатамын, және болашақта осы иттермен жұмыс жасаймын деген үміттемін. Жалпы Жетісу облысында 27 колледж бар. 212-сі мемлекеттік, 6-уы жекеменшік. Бұл оқу орындарында 15 мыңға жуық студент білім алады. Ернұр Медет, Жаслан Шынкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Спорты дамыған ел ұрпағы сау ел. Спорт және туризм вице-министрі Сәрсен Құранбектің тұжырымы аптада Жетісу облысына келіп қайтты. Спорт саласын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасын түсіндірді. Басқосуда саладағы жетістіктер мен кемшіліктер таразыланды. Жерлестеріміз биыл олжалы түрлі деңгейдегі жарыстарда 337 медаль жеңіп алыпты. 15 халықаралық дәрежедегі спорт шебері дайындалыпты. Әйтсе де салада салмақ
қатты проблемалар бар. Мәселен, жаттықтырушылардың жүктемесі көп, жалақысы аз. Футбол клубтарында легионерлер көп ойнайды. Мемлекет қаражаты өзгелердің қалтасына кетіп жатыр. Отандық ойыншыларды дайындауға мән беретін кез келді. Қысқасы, жиын мазмұнды өтті. Сәрсен Құранбек бір қатар мәселені түртіп алды. Жоғары жақта шешілуіне ықпал етпекші. Жалпы спортшыларды арғай жетілдіру, жетістіктерге жеткізу мәселесі, спортшылардың стипендия мәселесі, категория беру, сондай-ақ жаңағы разрядтар беру спортшыларға осы мәселелердің біразы қаралды. 2 сағаттай уақыт біз осы ел тұрғындарымен кездесу өткіздік, барлық сұрақтарға барынша жауап бердік деп ойлаймын. Болашақта осы кездесу барысында да қабылданған ұсынылған ұсыныстар мен қабылданған шешімдер бойынша нақты бір іс-шаралар жүзеге асатын болады деп білеміз. Орайлас тақырып, ауыл спорты дамып келеді. Аптада Ұйғыр ауданында жаңа спорт кешені ашылды. Қарадала өңірінде спорт құмар, шымыр жастар көп. Бұған дейін бар жоқты елең қылмай, бар мүмкіндікпен шынығып келген. Жетістіктер де жоқ емес. Санжарыста Ұйғыр ауданының спортшылары биіктен көрініп жүр. Енді спортпен кәсіби деңгейде шұғылданатын болды. Аяулым Жүрсінқызы көріп қайтты. Дейқан ауылындағы спорт кешенінің құрылысы ақпан айында басталған. Бір жылға толар толмас уақытта толықтай аяқтап, ел игілігі үшін қолданысқа беріліп отыр. 50 адамға шақталған кешеннің аумағы 1500 шаршы метр. Қажетті спорттық құрал-жабдықтармен тегіс қамтылыпты. Енді үлкен кіші дейқан ауылдарының сондай-ақ көрші бөдет елді мекеннің балалары емін-еркін спортпен шұғылданып, саламатты өмір салтын ұстануына жағдай жасалған. Жалпы енді бізде халық саны 2500 болғанымен жастарымыз 800-ге жуық оқушылар мен жас өспірімдер. Әрине, бүткіл мектеп оқушылары бұл жерге келіп қатысатын болады. Бір шетінен халық жастарын спортқа бейімдеумен, одан бөлек жұмыс орнында ашылып атыр. Үлкендерде, жастарда соған өте қуанышты бүгінгі күнде. Спорт сүйер қауым үшін мұнда 8 түрлі үйірме бар. Бокс пен күрестен бөлек, бұқаралық спорт түрлері мен ой өрісті дамытуға арналған 9 малақ пен шахматқа қатысуға болады. Нысан қолданысқа берілмей жатып, секцияларға жазылған балалардың санында шек жоқ. Осы спорт школының ашылуын көп күттік. Келешекте осы спорт школымыздың атын шығарып, ауылымыздың атын шығаруға атсалысамыз. Бұған дейін Алматының ішінде және де өзімнің тренер ағайым бар. Сол ағай үйретті. Ерлан ағай, Нұрған ағай, Талғат ағай үйретті. Кешеннің ашылуы тек спортшыларды ғана емес, ауыл тұрғындарын да қуантты. Себебі жаңа жұмыс орны ашылды. Енді олар жылы жерде емін-еркін жұмыс істей алады. Қазіргі таңда спорт кешенінде барлығы 22 штаттық бірлік бар. Оның 8-і жаттықтырушыларға тиесілі. Айта кетейік, Алматы облысы спорт басқармасы өкілдерінің ақпарынша, жыл соңына дейін тағы 2 спорт кешені ашылмақ. Аяулым Жүрсінқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Отанымыз сенімді қолда. Қазақстандық әскерилер кәсіби білік деңгейімен қуантып жүр. Аптада Жетісу гарнизонының десантшылары парашютпен секіру машықтарын ұштады. Сонау көктен нақтысы 1200 метр биіктіктен секірді. Құр секіріп қойған жоқ. Жалпы салмағы 2500 келілік оқ дәрі тиелген жүк контейнерлерін ұрыс алаңына дөп түсіру жаттығуларын қалтқысыз орындап шықты. Парашютпен секіру десантшылардың жауынгерлік дайындығының маңызды элементі. Бұл жолы әскери бөлімнің офицерлері мен әскери қызметшілері Бүркіт 2 және Д-6 арнайы мақсаттағы парашют жүйелерімен С-295 ұшағынан секірді. Десантшылар секіру алдында мұқият дайындықтан өтті. Олар алдымен нұсқаулықтан өтіп, парашют төсеуді игерді. Сонымен қатар әуе десанттық кешеннің тренажерларында дайындалды. Ол менің 12-ші секірісім болып саналады және мен оған толықтай дайынмын. Біздің ұранымыз бізден басқа ешкім емес, десантшы тек қана алға. Әскери байланысшылар да кәсіби мерекелерін атап өтті. Тіпті отбасыларына арнап ашық есік күнін ұйымдастырды. Олардың балалары мен жұбайлары әскери қызметшілердің жұмысымен танысты. Менің
әкем байланышы ол осы ашық есікке алып келді. Осы жерде бізге көп машинелер, танктерді көрсетіп жүр. Мен барлық байланыштарды осы мерекемен құттықтаймын. 1994 жылы Қорғаныс министрінің директивасына сәйкес Қазақстан Республикасы Қарулы күштер бас штабының байланыс басқармасы құрылған болатын. Биыл байланыс әскерлерінің құрылғанына 29 жыл толып отыр. Олардың негізгі міндеттері маңызды ақпараттарды жедел және жасырын түрде жеткізу болып табылады. Бүгін 31 қазан Қазақстан Республикасының Қарулы күштерінің әскери байланыстар мерекесі күні болып табылады. Осы мереке шараға байланысты 54-80 әскери бөлімінде ашық есік болып атыр. Бұл ашық есік көрсету мақсатымыз әскери қызметкерлердің бала шағасын семьяларын шақырып осы әскери бөлімді көрсету. Осы мерекені пайдалана отырып өз атымнан және де осы 54-80 әскери қызметкерлер атынан бүкіл Қарулы күштерде қызмет атқаратқан байланысшыларды мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Әскери байланысшылар Батыл Тойтарыс 2023, Айбалта 2023 стратегиялық оқу-жаттығуларында кәсіби шеберліктерімен жоғары нәтиже көрсеткен. Бұған олардың озық үлгідегі техникамен жабдықталуы мұрындық болып отыр. Заманауи технологияны пайдалану арқылы сапалы байланысты қамтамасыз етіп, күрделі тапсырмаларды орындауға мүмкіндік беріп отыр. Нұржан Қасаболатов, Жетісу телеарнасы, Талдықорғаннан. Сөз соңында өзіміз жайлы кәсіби тәжірибе алмасу, мүмкіндіктер көкжиегін кеңіту. Жетісу телеарнасы Түркістан облыстық телеарнасымен өзара іс тәжірибе алмаса бастады. Аптада шығармашылық ұжымының бір топ өкілі Түркістанда болып қайтты. Мақсат бақ құралдары арасындағы байланысты нығайту, кәсіби шеберлікті шыңдау, сапалы кадрлер дайындау. Түркістан телеарнасы 2021 жылы құрылды. Бүгінде 120-дан аса маман жұмыс істейді. Жасарына болса да үлкен телевизиялық байқауда топ жарды. Ең үздік аймақтық телеарна танып, Тұмар 2023 сыйлығын еншіледі. Әлеуметтік желі мен YouTube-тағы арнасы да белсенді. Бар болғаны 1,5 жылда YouTube-тағы оқырман саны 100,000-нан асты. YouTube-тың күміс батырмасына ие болды. Шаруашылық болсын, шығармашылық болсын, немесе өзіміздің қызметкерлердің жетістігі болатын болса, ондай жетістіктер әрине көп. Айта беретін болсақ, мен келген кезде енді шыны керек телеарнаның жағы бірден аяқтан тұрып кетуі қиын болып, қаржылық жағдайы барлығы қиын болып отыратын. Телеарнада бірде бір көлік жоқ болатын. Оның бәрін еңсердік. Қазір енді толық қанды телеарна деп айтуға болады. Эфир 18 сағат хабар таратып отырмыз. Түркістан телеарнасының жаңа маусымы жаңашылдыққа толы. Алты жаңа жобаның тұсауы кесілді. Шығармашылық ұжым көрермен назарына ауылдағы айырбас, техновейжн, бөлексін сынды бірқатар бағдарламалар ұсынып отыр. Атауларына қарай арқау етер тақырыптар да саңғырлы. Бұл бағдарлама қоғамды қылмыстан тазартуға бағытталған. Басты мақсат – қарапайым халыққа қылмыстың түбі жаза екенін көрсету. Бүгінде эфирге 60-тан аса саны шықты. Бір ғана бағдарлама қаралымының өзі 700,000-нан асқан. Бағдарламаның жүргізушісі Айдос Егілік бағдарлама көрермен тапты. Ең басты жетістік осы дейді. Жедел түсірудің негізгі мақсаты қылмыстан жаңалдегі не қылу, жаңалдегі арылу. Түсіндіңіз ба? Жалпы былайша айтқан кезде қоғамдық тәртіпке бейімдеу. Сонкен заңды түрде, мысалы, кез келген қылмыс жасаған адам ойлану керек, ой тастау керек, қылмыс жасаудың, қылмыстың түбі жаза деген тәмсілді ойына тоқу керек. Осы басты мақсаты. Әр телеарнаның ақпарат майданында жаңалықтар бөлімінің алатын орны ерекше. Түркістан телеарнасында жаңалық жаршысы болып жүрген 10 редактор бар. Анкара, Астана мен Шымкентте тілшілер қосыны қызмет етеді. Осы жиында әріптесім Нұрдәулет сыздықта жүр. Нұрдәулет, жоба туралы өзің баяндап берсең. Рахмет, студия. Мен қазір Түркістан қаласында орналасқан Олдала елі орталығындамын. Қос арна арасындағы алғашқы топтың стажбе уақыты 5 күн. Дегенмен жыл соңына дейін біліктілікті арттырып, тәжірибе алмасу жұмыстары жалғасады деген жоспар бар. Алдағы уақытта Түркістан тілшілері Жетісу жеріне келмек. Камила Тыныштай, Абылай Құттықбай, Ілияс Сапарбекұлы, Жетісу телеарнасы, Түркістан облысынан. Бүгінше осы. Назарларыңызға рахмет. Жаңа апта қуансын, құтайтсын. Сенбіде жүздескенше.